Талмай талаптану, ерінбе еңбек ету, кімнің де болмасын мерейін таста түспек. Ауыстың ұлы күні қарсаңында Жаңақорғанда өз саласында қолтаңбасын қалдырып, елді дамыту жолында өрелі істердің қасынан табылған азаматтарға құрмет көрсетілді. Елдің даму жолында еңбегімен дараланған жандарға құрмет көрсету ауданда қашаннан қалыптасқан дәстүр, ал оның жылдың жаңарған сәтімен тұспа-тұс келуі шынайы сыйластықтың үлгісінде. Мемлекеттік басқару, ауыл шаруашылығы мен білім саласы, өнер және шығармашылық өкілдерінің мерейін үстем еткен жиында бір топ азаматқа Жаңақорған ауданының құрметті азаматы атағы табысталды. Мінберде сөз алған аудан басшысы өңірдің бай тарихынан сыр шертіп, көпшілікті ұлыстың ұлы күнімен құттықтады. Кәсіпкерлікте жаңа бағытта өсіп өніп дамып келеді. Сондықтан да мінекей ауданымыз өткен жылы жалпы мал шаруашылығы жөні бойынша озат аудан болып номинациямен марапатталды. Осы топырақта ауасын жұтып, суын ішіп, үлкен өмірге бет бұрған азаматтарымыздың әрқайсысының бойына сіңірген өзінің орны бар ғой деп ойлаймын. Сондықтан баршаларыңызды алдымызда келе жатқан наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Мұқым елдің мүңін айтыс сахнасында көтеріп, өнерімен дараланған Әбілқайыр Сыздықов Жаңақорған ауданының құрметті азаматы атанғандардың бірі. Айтыстың қарагері деп танылған арқалы ақын бұл құрмет еңбектегі жауапкершілігіне еселей түседі дейді. Мақтаныш сезім, қуаныш, ішкі дүниемді қуантты бүгін. Неше жыл айтыста жүріп сіңірген еңбектерімді елеп, ескеріп, бүгін міне ауданның үлкен алқасының алдында ауданның құрметті азаматы атағын тапсырып жатыр. Сондықтан ел үшін еңбек ету ол әрбір азаматтың парызы әрі міндеті. Әркім үшін де үлкен мәртебе және бұл үлкен сенім, үлкен жауапкершілік, ары қарай еліміздің де өсіп өркендеуіне ары қарай үлесімізді қосуға жұмыс жасаймыз. Есімі еліміздің тарихында алтын әріптермен қатталған тұлғалардың бірі Жаңақорған ауданының тумасы Қазақстан Республикасы мемлекеттік елтаңбасының авторы Жандарбек Мәлібеков. Жерлестері алдында мерей тасыған сәулетші аудандық тарихи өлкетану музейіне өзі дайындаған елтаңбаны сыйға тартты. Мазмұн дұшара кенттегі нөмірі 56 білім ордасында жалғасты. Жандарбек Мәлібековтің дара жолына қаныққан шәкірттер мемлекеттік рәміздердің құндылығын елтаңбада бейнеленген әрбір детальдің мазмұны мен мағынасын білді. Айта кетейік, Жандарбек Мәлібеков елтаңба үшін ұсынылған 293 жобаның ішінен жеңімпаз атанған. Архитектор елтаңба арқылы халқымыздың тарихын, салт дәстүрін, қазақи болмысын көрсетуді мақсат еткен. Елтаңбада мына жота деген элемент бар. Сол жота деген элементті Қаратаудың басынан көш келеді, көшкен сайын бір тайдақ бос келеді. Ағайдан айырған жаман екен деген сөз 1723 жылы Ақтабан шұрынды кезінде жазылған Қожамбердінің жырауларында бар. Сол Қаратаудың есінде жота ғой, сұлбасы дейміз ғой, соның айналасында біздің қазіргі елтаңбада көрсетіліп отырған қауырсын элементтер бар. Ол біз тәуелсіз алғанда кейінгі жастарымыз, ол анау оң жағында үлкен элементтер бар, үлкен бүгін, орта бүгін, кіші бүгін деп айтатын, ол біздің ата-бабаларымыздың әлгі қалдырған аманаттары. Сондықтан бұл елтаңбамыздағы барлық элементтердің өзінің атауы бар, өзінің тарихы бар, мағынасы бар. Соны жастарға үйрете білсек, сонда біз өзіміз тарихымызды терең білген болып есептелеміз. Шара барысында оқушылар елтаңба авторының балалық шағынан есті әңгімелер тыңдап, қызықты сауалдарына жауап алды. Мәртебелі мейман өз оқыған мектеп мұражайына ескерткіш сыйлық ретінде авторлық қолы қойылған елтаңбаны табыстады. Асқар Тәжиев, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан.